Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, Сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Елімізде 20 маусым мен 5 шілде аралығында ұлттық бірыңғай тестілеу өтеді. Биылғы сынақты 11 мыңнан аса жетісулық түлек тапсырады. Облыста 16 ұлттық бірыңғай тестті өткізу пункттер жұмыс істейтін болады. Алматы облысында суға түсу маусымы басталды. Осыған орай төтенше жағдай мамандары профилактикалық алдын алу шарасын бастады. Қауіпсіздік шараларын сақтаңдар, суға түсіп қалдыңдар. Ережелер бар. Қазақша да, орысша да. Ата-аналарыңыз суға жалғыз келмеңдер. Бар жақсылық балаға. Қаскелең қаласында скейтборд парк, балалар саябағы ашылды. Бұл біздің осы Қаскелең қаласына тартуымыз деп айтуға болады. Әрине, біз әкімшілікпен жақсы қарым-қатынастамыз. Маусымның 20-сы мен шілденің 5 аралығында қазақстандық мектеп түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуді өтеді. Биылғы білім сынағына қатысуға 132 мыңнан аса оқушы өтініш білдіріпті. Соның 11455-і Алматы облысынан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 12%-ға өскен. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында еліміздің бас мұғалімі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Айтуынша, республика бойынша тестілеу өткізуге дайындық аяқталды. 160-тан аса пункт, 1200 аудитория әзірленген. Алғашқылар қатарында Алматы облысы да бар. Ұлттық бірыңғай тестілеу елде осымен 17-ші рет өтейін деп отыр. Мектеп бітірушілердің білімін сынға салатын сынаққа бүгінге дейін 2 миллионға жуық түлек қатысты. Өткен жылдан бастап тәртібі сәл өзгеріп еді, жылына 4 рет мектеп оқушысы өз білімін тексере алатын. Биылда сол формат, тек бұл жолы тәртіп қатал. Елдегі жағдайға байланысты ара қашықтық, маска, дезинфекция жұмыстары қойылған. Аудиторияға кірмес бұрын түлек 5 реттік тексерістен өткізіледі. 5 сақтық шарасы қолданылады. Біріншіден тест тапсырушыларды зарсыздандыру туннелдерінен өткізу. Екіншіден аяқ киімдерді арнайы зарсыздандыру кілемшелерімен өңдеу. Үшінші қолды санитайзерлермен зарсыздандыру. Төртінші әр талапкердің дене қызуын өлшеу. Бесінші бір жолғы қолданылатын жаңа маскаларды беру қарастырылды. Бұл жолғы тестілеуді 11455 жетісулық түлек тапсырады. Сынақты өткізуге Алматы облысы 100% дайын. 16 пункт тиісті техникалармен жабдықталған. Қауіпсіздік үшін залалсыздандыру және медициналық кешендері қойылған. Бұдан бөлек аудиториядағы баласына алаңдаған ата-аналар үшін қашықтықта күту орындары қарастырылды. Аймақтың әзірлігін үкімет отырысында Амандық Баталов баяндады. Облыстың тестілеу пункттері ұлттық бірыңғай тестілеуге өткізуге дайын. Тепловизормен тексеру қарастырылып, 2 метрден кем емес қашықтық сақталу, тағы да барлық керекті шаралар қабылданды. Ағымды жылы облыс мектептерінің түлек саны 15526 адамды құрады. Оның ішінде ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға 11455 түлек өтінім берді. Басты міндет балалардың қауіпсіздігін сақтау, түлектердің барып келуін қамтамасыз ету, тиісті деңгейде өткізу барлық өңір әкімдері алдында тұрған бір міндет. Жиында Асқар Мамин облыс басшыларына осыны баса айтты. Сондай-ақ жұмыспен қамтудың жол картасын тағы бір пысықтады. Бүгінге еңбек бағдарламасымен 184 мың қазақстандық жұмысқа орналасып үлгерген, 4 мыңнан астамы Алматы облысынан. Жұмыспен қамтуды қолдау үшін барлық құралдар бар, соларды белсендірек қолдану керек. Бұл мәселе бойынша біз тұрақты және жүйелі түрде бақылау жүргізетін боламыз. Жалпы жылдың қорытындысы бойынша жұмыспен қамту мәселесі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өтетін үкіметтің кеңейтілген отырысында қаралатын болады. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өңірде енді хан балық, яғни форель шаруашылығы өркендейді. Тек Түргенде жер мәселесімен су тарифтері реттелсе болғаны. Осы мақсатта МЖ шаруа қожалығы өкілдері бүгін облыс әкімімен кездесті. Еңбек қазақтық инвесторлар Амандық Ғаббасұлына балық шаруашылығын дамытудағы жобаларын таныстырды. Ұсыныс қолдау тапса, шаруашылық жылына 1000 тонна балық өсіретін болады. Қазірдің өзінде Еңбекші Қазақ ауданындағы бұл қожалық 5 шаруашылық құрылымымен бірігіп 300 тонна форель балығын өсірді, 2,5 тонна уылдырық өндіріпті. Қожалық иесі Мәрлен Тұрсынғали тіпті балық өсіру техникасын үйретуге арналған мектепті де ашқан. Ауданда осы саланы игеремін деушілер болса, үйретемін дейді.
В этом плане мы должны вот это все и этому Бави, и другим всем объяснить. С своей стороны оказать им поддержку, кроме курса этого. Оқу жылы аяқталы баймақта білім нысандарын күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары басталып кетті. Құрылыс жұмыстары 10 тамызда аяқталуы тиіс. Бүгін ауда қала әкімдерінің салаға жауапты орынбасарлар мен селекторлық кеңес өткізген Байтыржан Байжұманов осындай қатаң талап қойды. Ғимараттардың дені жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына кірген. Сондықтан әрбіріндегі сала деңгейі, сапа деңгейі облыс әкімінің бақылауында деді орынбасары. Жұма күні бұл мәселе Амандық Баталовтың төрағалығымен өтетін үлкен кеңесте талқыланатынын ескертті. Жиында сондай-ақ білім мекемелеріндегі жөндеу жұмыстарына деген желеумен ақша жинауға жол бермеуі талап етілді. Батыржан Құлаймергенұлы оқу жылы аяқталды деп, мектепте ұстаздарға сыйлық жасауға да қатаң тыйым салуды міндеттеді. Өкінішке қарай, мұндай фактілер ара-кетік орын алып жатқан көрінеді. Алматы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жанындағы кол орталыққа 20-дан аса шағым түсіпті. Оның 7-8-і дәл осы оқу жылының аяқталуымен байланысты дейді Жандос Жұмабаев. Департамент директорының бірінші орынбасары білім басқармасы ата-аналар комитетімен бірлесе Жетісу адалдық алаңы жобасы аясында жылдық жоспар құрыпты. Ол өз кезегінде жемқорлық көріністерін түбегейлі жоюға жасалған бір нақты қадам болады дейді. Ал мемлекет қажетті қаржы бөле тұра мектепке қатысты жұмыстарды сылтауратып пайда тапқысы келетіндер жазасыз қалмайды. Ақпан айында Алматы облысының Қарасу ауданында бір мектеп директоры жаңағы құрықталған болатын. 366 бапқа сәйкес ол пара алу болып саналады. Қазіргі кезде қылмыстық сәлі тергеп тексерілуде, яғни әлі соттың шешімі шықпаған. Соттың шешімі шыққаннан кейін біз қосымша ақпаратты береміз. Жаңа айтып өткенімде 2018 жылы, 2019 жылы жылда-жылда бұндай білім саласы бойынша жемқорлыққа қарсы фактілер орын алуда. Еңбек бағдарламасы бойынша елімізде 6000-нан астам микрокредит пен грант берілді. Осылай деген Ералы Тоғжанов Қазақстан Республикасы премьер-министрі мен халықты жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында тиісті мемлекеттік органдар мен әкімдіктерге қажетті тапсырма беруді сұрады. Осыған дейін жұмыспен қамту мәселесіне арнайы құрылған ведомстволық комиссия 6 отырыс арналыпты. Онда жұмыспен қамту аясында мемлекеттік бағдарламалардағы механизмдерді тиімді іске асыру қарастырылған. Әрбір жұмыстан босатылған азаматпен жеке жұмыс жасап, мемлекеттік қолдау көрсетілуі тиіс. Үкіметтен бөлініп жатқан қаражатты мақсатты түрде пайдалану сияқты өзекті мәселелер көтерілген. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша жобалардың 4-тен 1-і білім саласындағы нысандарға қатысты. Оның 1400-ге жуығы мектеп, балабақша, интернаттарды құрайды. Жобаларға қызметкерлердің 50%-ын жұмыспен қамту орталықтары бойынша тарту талабы толығымен орындалуда. Еңбек бағдарламасы аясында 6000-нан астам микрокредит пен грант берілді. Оның 30%-ын аз қамтылған және көп балалы отбасылар, мүгедектігі бар азаматтар және жастар құрайды. Мемлекетпен субсидияланатын жұмыс орындарының көлемі 90000-нан 211000-ға өсіп отыр. Еңбек бағдарламасы өнімді еңбек кепілі. Панфилов ауданында жаңа жоба жәрдемін бүгінге дейін 25 аз қамтылған және көп балалы отбасылар мен жұмыссыз жүргендер көріп отыр. Олар 6 және 4%-мен несие алып, мал бағып, егін ексем, адал еңбекпен нәсіп тапсам дейді. Бахаргүл Халметова Надека ауылының тұрғыны. Көп балалы ана, 7 қызы бар. Атаулы әлеуметтік көмек алады. Десе де үкімет жәрдемімен жайбарақат жүрген жоқ. Отағасымен жеке кәсіп ашып, мал ұстап отыр. Қой мен ешкі, сиыр бар. Балаларының нәсібі ет пен ақ сатып алмайды. Дегенмен мемлекет қолдауын алып, ісімізді ілгерілетсек дейді. 4-ші потокта бизнес бастауда оқып, осы аналық басты көбейтейін деп оқыдым, алла берсе. Енді соның документтерін өткізіп жатырмын. Соның 4%-бенен көп балалы ана ретінде несие алғалы жатырмын. 4 миллион алып, соны аналық басы алып көбейтейік деп жатырмын. Құжаттарыңызды қарап отырып, мына көп балалы ана болғандықтан ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан тағы көмек бар. Бұл жерде сізге 4 миллион
Қанат Омаров ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының өкілі, кредит менеджері. Панфилов ауданына бір жылдан бері жиі келеді. Себебі бұл өлкеде мал мен егін шаруашылығы өркендеп келеді. Сәйкесінше ауыл шаруашылығымен айналысуға бел буғандар көп. Әрі шекаралы аймақта көлік логистикасы да жолға қойылған. Бұл бизнес бастауға үлкен мүмкіндік. Бүгінгі таңға бізге құжаттарын өткізген 20 адам болды. Ол кісілердің 8 адамы өткен апта құжаттары договорлар дайын болды кепілге қоюға. Бұна карантинге байланысты, чтоб жаңағы шырты қалаға кіре алмағаннан кейін, районға шыға алмағаннан кейін сол себептен осында кеп, жаңа кепіл шарттарына қолдан қойдырып, регистрацияға соңғы жіберіп отыр. Және де бүгінгі таңда тағы өткізетін адамдар бар. Сол адамдардың қазір актасын отыра үйлеріне шығып, залогтарын тексеріп, қора жайларын тексеріп, вот осы мақсатпен біз Панфилов ауданына бүгін келдік. Айта кету керек, ауданда жыл басынан жұмыспен қамту орталығына 1768 адам өтініш берген. Еңбек бағдарламасы бойынша оның 1296-сы қоғамдық жұмысқа, 70-сі әлеуметтік жұмыс орындарына, 47 жас маман жастар тәжірибесіне жіберілді. 25 адамға кредитпен, 29 жас кәсіпкерге қайтарымсыз 200 айлық есептік көрсеткіш грант берілді. Бағдарламаға 30 мүмкіндігі шектеулі азамат қатыстырылды. Жазира Исаева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Жамбыл аудандығы 9 балалы Кәрібаевтар отбасы көлікті болды. Куста Групп компаниясының директоры минивэн сыйлады. Енді бұл отбасы мүшелері 12 орынды көлікпен қалаған жеріне қатынай алады. Кәрібаевтар отбасы Жамбыл ауданына қарасты Қарғал ауылында тұрады. 9 баласы бар, көп балалы жанұя. Ұл-қыздарының жетеуі бұрын балалар үйінде тәрбиеленген. Бұл әулет тек Алматы облысында ғана емес, бүкіл Қазақстанға танымал. Елдің ең үздік 16 отбасы тізімінде. Кәрібаевтар үшін жеңіл көлікпен барлығы бір мезетте діттеген жеріне жетуі қиын болатын. Бұл жайттан аудан басшысы да хабардар еді. Нәтижесінде ол демеуші тапты. Кусто Групп халықаралық компаниясының төрағасы Еркін Татышев көп балалы отбасыға 12 орынды минивеннің кілтін табыстады. Үлкен рахмет айтам өз атымнан, отбасын атымнан, жәнегі мына Куста Групп компаниясына, именно руководителіне Еркінге, осындай бізге микроавтобус сыйлап, біздің отбасымызды көріп, бізге осындай үлкен қуаныш әкеп, компаниясы алға басып, отбасыларына денсаулық, тек қана жақсылық, қуаныш болсын. Жалпы бұл атаулы компанияның Кусто Хелп жобасы аясында көрсетілген алғашқы көмек емес. Бұған дейін елдегі 11 мың отбасына азық-түлік және медициналық қорғаныш құралдарымен қамтамасыз еткен. Ал карантин кезеңінде аз қамтылған отбасы балалары қашықтықтан білім алу үшін 400 ноутбук сыйлапты. Пандемия кезінде біз халықтың әлсіз топтарына көмек көрсетуді ұйғардық. 1 миллиард теңгеге қажеттіліктерімен қамтамасыз етуге тырыстық. Міне мереке қарсаңында түрлі ұлт өкілдерінің бір шаңырақ астында тәрбиеленіп жатқанын естідік. Қазақы тәрбие алып жатқанда да куә болдық. Барлығы балалардың қуанышы үшін. Сондай-ақ Жамбыл ауданы әкімі 16 ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға планшеттер сыйлады. Аймақ басшысы балаларды мерекемен құттықтап, планшет жасөспірімдердің білім алуына аса қажетті екенін айтты. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы. Қазақтың құлагер ақыны Ілияс Жансүгіров балалар әдебиетінің дамуына сүбелі үлес қосты. Оның ертегілері, өтірік өлеңдері мен жұмбақтары әлі күнге дейін халық арасында кең таралған. Кей әдебиеттері Мәскеуде сақталыпты. Былтыр ақынның мерейтойына экспедиция барысында жетісулық ілиястанушылар бірқатарын әдебиетін сүйіншілеп алып келді. Енді ғалымдар сол шығармаларынан анимациялық мультфильм түсіруді көздеп отыр. Мына кітаптар былтыр Мәскеуден әкелінген. Қазір Ілияс Жансүгіров атындағы әдеби музейіне қойылды. Ілиястың Жаңқа, Шәркей, Малта, Одақ, өтірік өлең жинақтары және тағы басқа шығармалары латын қарпімен жазылған. 1928-34 жылдар аралығында жарыққа шығыпты. Әр туындыда ақын баланың қиялына қанат бітіріп, санасына салмақ салмайтын шеберлікпен жазылған дейді ілиястанушылар. Жалпы мұражай елімізде жоқ 20 шақты балалар әдебиетімен толықты.
Былтырғы жылы ақының 125 жылдығы тойланды. Осы той барысында кіші экспедиция, зерттеушілер, Ильяс танушылар Мәскеу қаласына барып қайтқан болатын. Сол жерде бір талай осы Қазақстанда жоқ ақының шығармалары мен құжаттары, әсіресе балалар әдебиетіне арналған бір талай кітаптары табылып алып келді. Шырды құда жалтқанда, шырылдады торғайым. Ақын бүлдіршіндерді ұлттық құндылықтарымен тәрбиелеу мақсатында халық арасында көп тараған жұмбақтарымен ертегілер құрастырған. Бұл балалардың ойын дамытуға, жылдам шешім қабылдауға үйретеді. Жалпы қазір Илья Шансүгіровтің балалар шығармасынан 10-ға жуық мультфильмі бар. Бұл туындылар кішкентай көрермендердің көңілінен шығып жатыр. Нағына Ілияс атамыздың мультфильмін көрдік. Бұл мультфильм өте қызықты, мағыналы болды. Бұл мультфильм балаларды білімге, тәрбиеге шақырады екен. Анимациялар өте сүйкімді, өте әдемі болды. Жалпы Илья Шансүгіровтің балалар әдебиетіне қосқан үлесі ұшаң теңіз. Бұған ақынның балалар шығармасы дәлел. Осы ретте өңіріміздегі Илияс танушылар болашақта табылған әдебиеттерін пайдаланып, мультфильм шығармақ ниетте. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Алдағы олимпиада ойындарында қарасайлық өрендер чемпион болса, таңғалмаңыз, себебі ауданда скейтборд парк бар. Аудан әкімдігі мұрындық болып, кәсіпкерлер көмегімен балаларға тарту жасады. Бірінші маусым мерекесінде Қаскелен қаласында жағалау балалар саябағы ашылды. Балалар саябағы Қаскелең өзенінің жағасына салынған, аты жағалау, аумағы 900 шаршы метр, 3 бөліктен тұрады. Балдырғандар үшін түрлі аттракциондар, өрендер мен жеткіншектер үшін скейтпарк пен воркаут қарастырылған. Бірегей жоба аудан қала әкімдігі және меценаттар көмегімен іске асты. Балаларға қуаныш сыйлағандар қатарында Тас Груп пен осы компания құрамындағы Асылтас қоғамдық қоры да бар. Бұл біздің Қаскелең қаласына тартуымыз деп айтуға болады. Әрине, біз әкімшілікпен жақсы қарым-қатынастамыз. Бірге атқарар жобамыз болды. Сондықтан да олардың өтінішін қабылдап, осындай алаң салып берді. Саябақ ашылымында аудан әкімі меценаттармен кездесті. Балаларға тамаша тарту үшін алғыс айтып, таяуда қолға алынар міндеттерді пысықтады. Өз кезегінде Қазақстан скейтбординг федерациясының вице-президенті Жандарбек Ермекұлына скейтбордингті дамытуға қолдау көрсеткені үшін алғыс хат табыстады. Шара аясында қаскелеңдік жеткіншектер скейтбордшылар қатарына өтті. От имени Федерации скейтбординга Казахстана Қаскелеңдік жеткіншектермен балаларды скейт алаңы мен балалар саябағының ашылуымен құттықтаймын. Спорт денсаулық кепілі. Өз мерекелеріндегі өзгеше сыйлыққа балалар дән риза, қуаныштарында шек жоқ. Саябақтың ана басынан мына басына жеткенше асыр сала жүгіріп аттракциондардың әрбіріне мініп қызықтауда. Балалар мейрамы балмұздақсыз өткен бе. Қарасай аудандық жастар ресурстық орталығы жастар мен Якар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдері балаларға балмұздақ пен тәттілер үлестірді. Айта кету керек, паркке кіру тегін, таңғы сағат 7-ден түнгі сағат 11-ге дейін жұмыс істейді. Жазира Исаева, Жетісу телеарнасы. Балаларға қуаныш сыйлау жүрегісі. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапхана қызметкерлері шаһардағы балаларды емдеу орталықтарына барып сый-сияпат жасады. Сондай-ақ көпқабатты тұрғын үй аулаларында бүлдіршіндерге балмұздақ таратты. Мерекелік сыйлықтан қамқор талдықорған арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы да тыс қалмады. Бұл күнді қамқор арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының бүлдіршіндері асыға күтеді, сыйлық алам деп қуанады. Әрбірі ерекше назарда болғысы келеді. Сауы да сырқаты да осы күнді бей-бейлеп ән салып қарсы алады. Өз өнерімен келген қонақтардың көңілінен шығуға тырысады. Біздің мекемемізде 170-ден аса қызметкерлеріміз бар. Соның ішінде педагогтарымыз 26-дан асады. Осындай ізгі іс-шаралар, жаңағы концерттік программаларымыз педагогтарымыздың арқасында үнемі өтіп отырады. Мереке күні қамқор арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығына қалалық Нұр Отан партиясы, облыстық прокуратура, жиылсы сүт зауыты сынды тағы да басқа мекемелер арнайы келді.
Білдіршіндерге сыйлықтар үлестірді. Олардың қатарында Жас Отан жастар қанатының еріктілері де бар. Бұндай іс-шараларды бұған дейін де біз кітапханамен бірлесіп болсын, жеке Жас Отан жастар қанаты болсын ұйымдастырып тұрамыз. Осы күнге дейін, бұл күнге дейін Бақыт отбасы аясында біз 50 отбасына, осындай кішкентай бүлдіршіндері көп балалы отбасыларына біз жаңа азық-түлік себеттерімен қамтамасыз еттік. Енді бүгін осы жерде тәрбиеленіп жатқан 120 балаға және де бұдан кейінгі баратын Қазақ медициналық орталығының Талдықорған қаласындағы филиалында тәрбиеленіп жатқан күндізгі оңалту орталығында 47 балаға, жалпы 167 балаға тәттілерді табыстағымыз келіп отыр. Аталған мекемеде 100-ден аса бала бар. Оның 23-ші атана қамқорынсыз қалған. Бір қуантарлығы 2015 жылдан бері 30 баланы атанасы өз қарауына алған. Бүгінгі балалар мерекесі құтты болсын. Бізге бүгін сыйлық келіп жатыр. Қонақтар көп-көп келіп жатыр. Рахмет. Бірінші маусым балалар қорғау күні құтты болсын. Балалар күніне орай Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапхана қызметкерлері оңға жуық іс-шара ұйымдастырды. Оны кітапхананың әлеуметтік желідегі парақшасынан көруге болады. Мереке аясында мекеме қызметкерлері көпқабатты тұрғын үй аулаларына барып, бүлдіршіндерге балмұздақтар атты. Балаларды мерекелерімен құттықтады. Сіздерге рахмет! Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолуы. Бүгінде әлемде 6 миллион 300 мыңнан аса адам коронавирус шықтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 377 мыңнан аса артық адам қайтыс болған. Дәрігерлер 3 миллионға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Түркияда тәж вирусына байланысты балалардың далаға шығуына тыйым салынды. Жеткіншектер енді аптасына екі рет ғана үйіне таяу саябаққа бара алады. Бүгіннен бастап елде балабақшалар қайта іске қосылды. Сондықтан тек бүлдіршіндерге ғана сыртқа шығуға рұқсат. Ал тәртіпке бағынбаған ата-аналар айыппұл арқалайды. Әзірге бұл шектеулер қай уақытқа дейін созылатыны белгісіз. Ақштың Нью-Йорк қаласында коменданттық сағат енгізілді. Бұл шешімді жергілікті билік елде болып жатқан жаппай тәртіпсіздікке байланысты қабылдады. Тұрғындар толқуына полиция қызметкерінің афроамерикалық азаматты өлтіріп алуы себеп. Үкімет шеруді басу үшін тәртіп сақшыларының санын екі есеге арттырмақ. Мемлекет басшысы Дональд Трамп бейбіт түрде басталған шерудің ушығуына жол берілмейтінін, Джордж Флойдтың өліміне қатысты оқиғаға әділдік орнататынын жеткізді. Тәртіпсіздіктерден бейбіт халық зардап шегіп отыр. Ал Өзбекстанда соңғы 100 жылда болмаған аптап ыстық тіркелді. Елде ауа температурасы 40 градустан асып отыр. Соңғы рет мұндай күн райы 1902 жылы болған. Ол кезде сынап бағанасы 39 градусқа жетіпті. Жергілікті билік тұрғындарға үйде отыруға кеңес берді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Ақсу аудандағы Сырттанов ауылында мал ұрлығы тиылды. Бұл елді мекенде бейнебақылау камерасы орнатылған. Сонымен қатар аумақ жастары полицейлермен бірлесіп түнгі салт атты патруліне шығады. Нәтижесінде ауылда жыл басынан бері бірде бұл мал ұрлығы болмаған. Барлыбек Сырттанов ауылының негізгі күнкөріс көзі мал шаруашылығы. Тұрғындардың дені ірі қара, жылқы, қой өсіруді кәсіп еткен. Олар бірнеше жыл бойы мал ұрлығымен күресіп келеді. Малдарын қолдетіп, ізін суытқан барынташыларды анықтау қиын болатын. Биыл бұл мәселе шешімін тапты. Біз Сырттанов ауылының тұрғындары мал ұрлығы болдырмау үшін әкімшілік учаскелік қызметкермен жасақ атты әскер жасағын ұйымдастырдық. Бұл салт аттылармен патрульдеу түнде жүргізіледі. Ауыл жастары өз еріктерімен жергілікті полиция қызметкерлеріне көмектесіп, қоғамдық тәртіпті сақтауға атсалысып жүр. Күніне 5 азамат кезекшілікке тұрады. Олар атпен шығып ауыл көшелерінде күзет жүргізеді. Мұндан бөлек ауыл кіреберісіне бейнебақылау камерасы қойылды. 24 сағат бойы елді мекенге кіріп шыққан көліктер бақыланады. Полиция өкілдері мұны ұялы телефон арқылы да бақылауға мүмкіндігі бар. Жыл басынан Сырттанов ауылдық округінде бірде бір мал жоғалу деректері тіркелген жоқ. Осындай жұмыстардың нәтижесінде Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрінің бұйрығымен Сырттанов ауылдық учаскелік инспектор полиция капитаны Мукотаев Ұлан Ретқаныш үздік полицей учаскелік атағына ие болды. Құрметті ауыл тұрғындары, малдарды әсіресе ірі қара малдар мен жылқы малдарын таңбалау, чиптеу жұмыстарын ұйымдастыруға шақырамыз.
Барлыбек Сыртанов ауылының мал ұрлығымен күресу тәжірибесі басқа аумақтарға үлгі болып отыр. Аудандық полиция қызметкерлерінің айтуынша, бұл әдісті басқа елді мекендерге енгізу жоспарлануда. Жалпы биыл ауданда 20-ға жуық мал ұрлығы дерегі тіркелген. Бүгінде оның 90% ашылған. Барынташылар ұсталып, қолды болған малдары иелеріне қайтарылыпты. Мадина Берікқызы, Алматы облысы полиция департаменті қолдауымен. Облыста суға түсу маусымы басталды. Төтенше жағдайлар департаменті сақтық ережелерін ескеруді сұрайды. Сол себепті де алдын алу профилактикалық шараларын өткізіп жатыр. Алғашқысы Қапшағайда ұйымдастырылды. Шомылу маусымы бастала сала алматылықтар Қапшағай су қоймасына ағылады. Жақын әрі жолы да жақсы, демалушылар үшін таптырмайтын мекен. Қазірдің өзінде жасанды көл жағасында 140 жеке және 7 қалалық жағажай бар. Тек өткен жылы 500 мыңнан аса адам келіп кеткен. Сондықтан су қоймасындағы қауіпсіздік мәселесіне үлкен көңіл бөлінеді. Биыл келушілердің алаңсыз демалуына барлық жағдай қарастырылып жатыр. Ал шомылу маусымын бастап кеткендерге ескерту парақшалары таратылды. Қауіпсіздік шараларын сақтаңдар, суға түсіп қалдыңдар, ережелер бар. Қазақша да, орысша да. Ата-аналарыңыз суға жалғыз келмеңдер, шомылуға жарай ма? Бұл жерде 4 құтқарушы арналған вышкаларымыз бар. Әзірге 5 экипировка рациямыз бар, дауыс күшейткішіміз бар. Және құтқарушыларға арналған суға кеткен азаматтар көмектесетін бірінші алғаш көмек көрсететін медициналық пунктіміз бар, ішінде фельдшерме арналған. Әлде жоспарымызда Қапшағай қаласының төтенше жағдайлар бөлімімен суға құтқару қызметімен бірлесіп әлі де талай атқаратын жұмыстарымыз бар. Жұмыс жоспары жасалынған, бәрі бақылауда. Өткен жылы облыс су айдындарында 31 адам көз жұмды, оның 12-сі бала. Сол себепті төтенше жағдайлар департаменті алдын алу шарасын өткізіп жатыр. Жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, коммуналдық жағажайларда облыстағы су айдындарын тексерді. Қауіпсіздік ережелерін сақтау туралы ақпараттық тақтайшалар орнатып, жүзу шекарасын белгіледі. На сегодняшний день именно департамент ЧС Алматинской области совместно су қоймасындағы жағажайлардың түбінен тексеру және тазарту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сүңгуірлер темір-бетон сынықтарын, ағаш бөтелкелерді, балық аулайтын құралдарын өте көп шығарып жатыр. Демалушылардың қауіпсіздігі үшін жасалып жатқан шаруа. Қазіргі уақытта Қапшағай қалалық 7 жағажайдың барлығы тексерілді. Алматы облысының аумағында 3 ірі су айдыны бар. Бұл Алагөл, Балқаш және Қапшағай су қоймасы. Шомылу маусымында бұл жерлер жедел құтқару жасағының мамандарымен ерекше бақылауда. Арнайы құтқару станциялары бар. Қызметкерлер демалыс және мереке күндері полиция қызметімен рейдтер өткізіп тұрады. Алмат Хамид, Жетісу телеарнасы, Қапшағай. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні қауышамыз. Аман сау болыңыздар.